Құрметті тыңдармандарым, бүгін мен сіздерге бөрі туралы аңыздар ұсынамын. Каналыма тіркеліп, лайк басуларыңызды сұраймын. Бөрінің тәңірісі бар. Ертеде адам атаның екі иті болыпты. Бірі ақ, екіншісі қара түсті екен. Адам қойларын екеуіне сеніп тапсырыпты. Олар қойды өріске жайып, кешке қораға қамап жүреді. Бір күні қара иттің ниеті бұзылады. Тамақ ішкісі кеп, нәпсі қысқанда өзін тежей алмай, бір қойды тамақтап тастайды. Ақ ит оны көріп айқаса кетеді. Екеуі төбелесіп бірін-бірі ала алмайды. Кенет адам ата келіп қалды. Қара ит иесін көріп, не істерін білмей орманға қаша жөнеледі. Қайта келуге бет жоқ. Содан орман тоғай мен жапан дүзді жағалап, жабайы аңның кейпін киеді. Баяғыдай ас беретін иесі жоқ. Жыртқышқа айналып, жемтігін өзі табады. Бірақ адам атаға бауыр басып қалған еді. Оны сағынып ұлиды екен. Ит оның даусын естіп, өз обалың өзіңе, нәпсіңе ие бола алмадың, деп үріп жолатпайды. Бұдан қайыр болмаған соң қасқыр жаратқанға ұлып, «Уа тәңірім, итті қарашы, жанында иесі бар, үнемі қамқор болып ас береді. Жататын жері де бар. Мен жалғызбын, менің ешкімім жоқ», деп арыз айтыпты. Тәңірдің оған жаны ашып, «Ей қасқыр, сен қам жеме, сенің иең менмін», депті. Осыдан бастап иттің иесі болса, бөрінің тәңірісі бар деген сөз қалыпты. Көк бөрі. Жаугершілік заманында бір елге жау шабады. Олар елдегі еркек кіндікті түгел қырып, қыздарын күңдікке әкетеді. Жұртта жалғыз сәбиді ғана аяқ қолын кесіп тастап кетеді. Жау кеткен соң өлексеге қасқырлар емелейді. Олардың ішінде бір құртқа бар еді. Ол бөлтірігінен айырылып, емшегі сыздап келе жатқан. Жаралы сәбиді көргенде жүрегі езіліп, мейірі боянады. Оның аяқ қолын жалап, қанын тоқтатып емізеді. Баланы жемек болған өзге қасқырларға ырылдап, жанына жуытпайды. Емізіп болған соң сәбиді желкесінен тістеп, өзімен бірге әкетеді. Отукен тауына келіп, Ергөнек деген үңгірге ұя салады. Баланы соның ішіне жатқызып өсіреді. Малдың терісін әкеліп, бірін көрпе, бірін жамылғы етіп төсейді. Баланы есейгенше бағып қағады. Бала ер жеткен соң үйленеді. Одан 10 ұрпақ тарайды. Оның біреуінің есімін көк бөрі деп атайды. Көк бөріден түркі халықтары өсіп өнген деген аңыз ел арасына тараған екен. Қасқырдың итті жеңуі. Ертеде ит пен қасқыр кездесіп қалады. Екеуі бірін-бірі ала алмай шайнасады. Жалы күжірейіп, арқа жүні түкірейіп, мойындары терісіне сыймай буынып, көздері қанталап, езулері ырсиып, азулары ақсиып, жақтары керіліп, ұзақ айқасады. Бір кезде шаршады ма белгісіз, тек көздерімен ғана арбасып, үнсіз тұрады. Бірі сәл қозғалса, не кірпігін қимылдатса, екіншісі кеңірдектен бас салуды ойлайды. Осылай сәтін күтіп тұрғанда, иттің артынан иесі келіп қалады. Ит оның иісін сезіп, қожайыным келіп қалды ма деп артына жалт қарағаны сол еді. Аңдып тұрған қасқыр иттің шықшытына бас салады. Ит аяғын ғана тыпырлатып үлгереді. Демі сығылып, жан тапсырады. Осы кезде иттің иесі де келіп үлгереді. Ол жансыз итін көргенде, әттең қасқырдың ту сыртынан келуім керек еді. Сонда қасқыр маған бұрылғанда итім оны алатын еді. Бекер ақ келген екемін деп өкініпті. Осыдан бастап қасқыр итті жеңетін болыпты.